Эпидемиологиялық ахуалға байланысты ауқымды шаралар өткізуге рұқсат жоқ. Дегенмен бейбіт өмір сыйлаған соғыс ардагерлері назардан тыс қалмайды. Павлодарлық белсенділер ардагерлерді құттықтап, оларға мерекелік көңіл күй сыйлайды. Толығырақ келесі сюжетте. Бүгінде Павлодар қаласында Ұлы Отан соғысының 24 ардагері тұрады. Биыл оларға 1 миллион теңге көлемінде бір реттік сыйақы берілді. Сондай-ақ қаланың шығармашыл адамдары олардың үйлеріне барып мерекелік ән шашу тарту етті. С учетом карантинных мер мы решили сделать праздничную неделю. Карантиндік шараларды ескере отырып, біз үлкендер үшін мерекелік апта өткізуді шештік. Бұл тек ардагерлердің өздері үшін ғана емес, сонымен қатар жас ұрпақ үшін де қажет. Аула тұрғындары жеңіс әндерін орындалуын естіп, үйінің жанында бейбіт өмір сыйлаған ардагер тұратынын есіне алады. Вспомнит, что рядом с ним живет ветеран, который подарил ему чистое небо и счастливое детство. Қазіргі таңда барлық ардагерлер тұрғын үймен қамтамасыз етілген. Қала әкімінің орынбасары оларға барлық қолдауы танытылып жатқанын атап өтті. Единственное, что там, где требуется ремонт. Жөндеуді қажет ететін үйлер немесе тұрмыстық техника қажет болған жағдайлар болды. Бүгінде барлық жұмыстар жүргізіліп, техникалар сатып алынды. Не могу сейчас, это я вам дополнительно скажу. Сонымен қатар ардагер Виктор Хабазовтың қызы әкесінің соғыс туралы айтқан әңгімелерімен бөлісті. Это только в кино показывает, что сразу отпускали. Кинода ғана олар бірден босатылғанын көреміз. Алайда оларды ешкім босатпаған. Ауруханадан кейін таратылып, бүкіл Европаны жүріп өтті. Содан кейін солтүстікке келді. Потом еще год на север попал. Алдағы мереке күндері де соғыс ардагерлерін құттықтау жалғасын таппақ. Сұрапыл соғыста ерлік көрсеткен барлық батырлар мен тыл еңбеккерлерін келе жатқан ұлы жеңіс күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздерге мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілейміз. Айым Дидарқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.